Орал қаласында Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің филиалы ашылды. Оқу орны резидентурада оқитын дәрігерлердің біліктілігін шыңдайды. Медициналық университет филиалының ашылуына арна тілшісі Ажар Хамитова қатысып айтты. Орал қаласында Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің арнайы филиалы ашылды. Мұнда дәрігерлер резидентурада білімдерін шыңдамақшы. Бұған дейін осындай филиалдар Ақтөбе мен көрші Атырау өңірінде ашылып еді. Қазіргі таңда Орал қаласындағы филиалда 39 дәрігер біліктілігін шыңдауда. Оқу орнының ашылу салтанатына денсаулық сақтау вице-министрі Марат Оспанов атындағы университеттің ректор мен директорлар кеңесінің төрағасы және жас дәрігерлер қатысты. Салтанатта жиында сөз алған имамдар оқу орнының филиалы жұмысына сәттілік тілеп, маңыздылығына тоқталды. Медициналық университетінің өкілдігін ашылумен құттықтаймыз, шын жүректен жемісті жұмыс тілейміз. Рахмет. Оқу орнының филиалы 7 жыл жоғары білім алған дәрігерлердің резидентурада оқуына мүмкіндік береді. Қазіргі таңда 39 оралдық дәрігер білім алып тәжірибесін шыңдауда. Сегодня открывается филиал Западный Казахстанский. Филиал студенттер үшін емес, жоғары білімі бар дәрігерлерге арналған. Дәрігерлер 7 жылдан кейін резидентурада оқиды. Филиалдың мақсаты өңірдегі кадр тапшылығын жою. Өңір емес, тіпті еліміз бойынша да жоғары білімді дәрігерлер жетіспейді. Осы оқу орнының филиалында резидентурасын оқып жатқан дәрігерлер өзге қалаға барып уақыт жоғалтпай алған білімді ауруханадағы тәжірибелі мамандардың кеңесіне жүгіне отырып білік дағдымен ұштастыруға болады дейді. Біздер үшін резидентура үшін яғни осы филиалдың ашылуы өте маңызды, өте керек жағдай. Себебі біз өзіміз Орал қаласынан ешқайда бармай-ақ, Ақтөбеге, Астанаға бармай-ақ осы өзіміздің туған өлкемізде резидентура бағытында оқуымызды жалғастырып тәжірибемізді арттыра аламыз. Жалпы Батыс Қазақстан облысында 271 дәрігер тапшы, әсіресе кардиологтар, хирург, анестезиолог, реаниматолог дәрігерлер жетіспейді. Медицинаның аға буын өкілдері осы ашылған филиалда оқып білім алған резидент дәрігерлер болашақта өңірде қалып науқастарды емдейді деп сенім артуда. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Межан Қажгереев, ТДК Ақыры 2 телеарнасы.